А, домбыраның киесі ма? Дұрыс. Домбыраның киесі бар ал. Алғашқы ақшаңыз кімге бересіз? Папаға беріп жатыр, ағайын, қошемет қайда? Ой, міне. Папа кімге береді екен оны? Папа мамаға береді, конечно. Қошемет қайда? Бәрекелді. Көңіл күйіңіз қалай? Тема. Тема дейді, қошемет қайда, ағайын? Үйлендім мен. Адан келетін күшті нәрсе айтшы Алуаға. Аманатым. Екінші әрібі? Л. Лыдан келетін. Любовь моя. Не дейді, айналайын, керемет. Үшінші әрібі? У. Удан келетін. Ути-пути. Ути-пути дейді, қошемет соқпаймыз, ағай. Соңғы әрібі А. Алтыным. Қандай бақыт сені сүю. Болмайды екенсің. Мясо доедаю, оставляю только кость. Серьезная встреча, время забито на 8. От тебя воняет мефом, блять, иди помойся. Игрушка не детская, нарезаю кольца. Отпечатки пальцев никуда не скроются. Барыга не палится. Хочешь Поддержку не познакомиться? слышно! Стил житсу 3, дом 50. Где-то с панорамы задымял косяк. Слева, справа, сука, я попал в тесак. Асха кислый волны, это Джори Саунд. Мамамыз құс болса, қандай құсқа теңейсіз? Бұлбұл. Әрине, жоқ. Әдемі құс қой. Көресің, кеттік ал. Бұлбұлым, келе қойшы. Ақ құлым менің, ақ гүлім едің. Алуа анамыз красивая, симпатичная, современная, модная. Жынына тисе нервная, бірақ жын. Иә, дұрыс қой, бәрекелді. Енді папамыз сізді аққуға теңеп жатыр. Керемет құс қой. Папамды қандай құсқа теңер едіңіз? Ұшатын құс болса енді жылай. Қандай? Бүркіт. Бүркіт. Бүркіт дейді, ағайын, қошемет соқпаймыз. Керемет. Аққу мен бүркіт қосылмайды ғой. Ау. Бұлбұл. Бұлбұл мен бүркіт дегенде бәрекелді. Қанат әкеміз красавчик! Жігіттің сұлтаны! Дәл осы жерде не ойлап тұрған бәріміз бірге тыңдап көрейік. Қызық қой, ә, тәте? Қызық болып тұр ғой сізге? Мама не ойлап тұр екен? Кеттік ал. Так, той күшті болып жатыр негізі. Шақырған адамдардың бәрі түгел келді. Нағашыларым 150 мың теңге әкелді. Коллектив жинап береміз деді. Оны жинап беру керек қазір. Жинап беретін шығар. Мен де олардың қуаныштарына апарып жүрмін ғой. Самое главное, той өз-өзі ақтаса екен. Той өз-өзін ақтайды деп бір қошемет соқпаймыз ба, да? Ол. Мама енді уайымдамай. Папа не ойлап тұр екен, бірге тыңдап көрейікші, кеттік ал. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы. Ал енді рұқсат болса, үйде мама дейсіз ба, ене дейсіз ба? Мама. Мама дейсіз, иә? Қазір ант қабылдаймыз Алуа. Ол кезде ене деп айту керек, иә? Дайынбыз ғой. Енем менің енем. Енем менің енем. Надо от души, Алуа, ал, иә? От души айт. Енем менің енем. Енем менің енем. Енемді жақсы көрем. Енемді жақсы көрем. Енемді түбі жеңем. Элдарды үйде еркелетесіз ба бұлай? Маған қарағанда сіз еркелетеміз ба? Жоқ, анда-санда болады ғой, күйеуің ғой. Иә. Иә? Папа, Элдардың билегенін көрдіңіз ба? Көрдім. Мама, сіз көрдіңіз ба? Билегенін көрдіңіз ба? Жоқ. Көрмедіңіз, ә? Жан, ортаға билеп келші. Let's go! Make it hot! Come on! Let's go! Rock! Rock! Say what? Папа, би ұнады ма? Ау, Би ұнады ма? сұмдық болып кетті мынау. Қалай биледі, папа? Дұрыс болды. Бойдақ кезде сәл басқаша билейтін, иә? Қазір нормально өзгеріп қалыпты бір екен. Ешкі қайда? Елес. Елес. Қыз жолдас танисың ба? Не, сен танымайсың ба не? Қыз жолдасының аты кім? Білмейді, мә бір. Қыз жолдасының аты кім? Еркежан екен, Елес. Еркежан, Елес үйлесіп тұр кәдімгідей, иә? Еркежанды ортаға еркелетіп шақыра қойшы өзің. Еркежан, келе қойшы. Еркелет деймін, Елес, еркелет. Еконай деп па өзің, қалай ыңғайлы солай. Еконай, келе қойшы. Поддержка қайда? Еркежан, қанша рет қыз жолдас болдыңыз өміріңізде? Бесіншісі. Ау? Бес. Не дейді, айналайын? Еркежан, Еркежан дейді. Бүйтейікші, сіздің басыңыз бос па негізі, үйленгенсіз ба? Бос. Тұрмыста емессіз. Жоқ, жоқ, жоқ. Сен үйленгенсің ба, брат? Жоқ, бос. Сен және Жоқ, мен арамызда жол жатыр көлденеңнен, сағынышқа айналды бар ғұмырым сенің. Сен үйленгенсің ба, брат? Жоқ, жоқ. Сіз тұрмыстасыз ба? Жоқ. Болды ғой енді. Таптым ау сені, жүрегімнің емі. Стоп. Өзіңсіз. Сен үйленгенсің ба? Жоқ, жоқ. Сіз тұрмыстасыз ба? Жоқ. Әйелім болмай жатып, отбасымның мүшесі бол, жаным балдай батып, жүрсең ғой ата анама күн сайын шай қайнатып. Не істедің? А, таныс деп тұрсам қолдан ұстап аласыз. Таныс деп жатырмын, бәрекелді. Алла қаласа, Алла қаласа, осы екі жастың жолын сіздерге берсін, иә? Қошемет соғып қояйық екеуіне. Рахмет. Болды енді, қоспаймыз оны, болды. Болды, серьезный жігіт бол енді, бәрекелді. Kaderim püskül belam, yakalarsam seni yakalarsam. Alo. А, аны ағам айтқан үшін 2000 балл. Pedro, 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 Pedro. Лада Седан. Лада Седан. Баклажан! Риза болдым. Енді наоборот, енді наоборот. Енді баклажанға дайындалып тұр. Кеттік ал. Лада Седан! Баклажан! Пусть собираются все. Да, нормально? Собираются все. Екінші шабандоз бауырлар. Бағадыр. Тұлпардың есімі? Бағадыр бола берсін. Бақа, тұлпардың дауысы. Точно атпа, брат. Дарын. Дарын. Тұлпардың есімі? Айғасқа. Айғасқанның дауысы. Жай, жай, жай. Мінекей, Ыңқылбек деген палуан. Екеуің ауысасыңдар ау. Жай, жай, жай. Ей, жай, жай. Дарын! Ей! Мен алдармын, алдармын, сақалымдау талдармын. Стоп, стоп, стоп. Жай, жай. Шаңға бөкті айнала. Не болды сенікі? Ручниң тартылып қалды ма, не болды бір? Р. Р. Ей, не істеп жатсың? Only you Ойбай. can do me. Кірмей қалама деп қорқам. Баласын қалтасы салып алған кенгуру. Баласын қалтасына. Баласын қалтасын салып алған. Баласын. Баласын. Баласын емізіп жатқан емес, баласын. All that Аласың. you've given me. Мынандай ғой. Тұр. Мә, күшті. О. Ақынның есімі. Ау? Ақынның есімі. Рамазан. Домбыраның дауысы. Сігінің. Shit, домбыра. Дыңғыр дыңғыр дейсің ғой? Дыңғыр дыңғыр де. Домбыраның дауысы. Ей! Дырын-дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын. Игакак, игак. Дырын-дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын. Қошемет қайда, коллектив? Екі ғашық. Точно домбыра ма, брат? Ақынның есімі? Бағадыр. Домбыраның дауысы? Дыңғыр, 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 дыңғыр. Ей! Ей, дыңғыр, дыңғыр, дыңғыр. Ей! Дыңғыр, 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 дыңғыр. Ей! Дыңғыр, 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 дыңғыр. Сен домбыраның қолтығы терлеп кетіп барады. Жек, арттағы жек. Жоқ, дұрыс қой, дұрыс қой. Бір. Жек. Ал. Мұрның дәу. Не дейсің? Мұрның дәу деп. Құсаса қошемет соғайық. Роза уже положение дейсің ғой. Джек. Ау, жан. Көзімді жұмшы. Не дейді ана? Қап қара түнек пе? Иә. Екеуің ауысып кеткен жоқ па сөздерің? Бұл менің тең, осы екеуміздің теңіздегі өміріміз. Иә. Апа, кім жеңді? Коллектив. Коллектив. Класстастар. Папа, кім жеңді? Коллектив. Қосылам. Кім жеңді? Коллектив. Класстастар. Ал, Класстастар. Ақылдасып алдыңыздар ма? Сил жить сутки, дом 50. Дик с панорамы задымел косяк. Подруги танцуют сегодня как хотят. Но А, алтын ана мынауларыңызға абай болып отырыңыздар. Бұл кісілер, білесіздер, кішкене несі бар. Салавкиде тұрасыздар ғой, иә, қателеспесем бәрі. Иә. Аттарыңыз? Ситора. Ситора мен Аза. Аза. Қошемет қайда? Мә, күшті. Бәсе, кімге ұқсайды десем, Аза ұқсайды екенсіз, бәрекелді. Тойға не алып келдіңіздер? Алтын Ордадан ұрланған алтындар. Сол айта бересіз ба, қорықпай, ұрладым деп бір? Сіз ше? Барахолкадан ұрланған. Мә, только алтын ұрлайын десеңіздерші, бәрі. Қанат ағамыздың алақанына қарап андай болашағын айтады ғой, соны айтып жіберші, не болады? Келін түсірген екен. Түсірген? Аха. Мен тура тауып жатыр, қошемет қайда, келін түсірген дейді. Мә, Үйіп ұлы үйленген. Жақында ғана. Жақында, иә, бүгін, иә? Алматыдан сәл ары жүрсе, сәл сәл жүрсе, сол жақта үйлену тойы болады. Ұзынағаш деп айта салмадың ба? Ұзынағаш, Сүйінбай көшесі. Қошемет қайда, ағам? Мә, дұрыс айттым, аға? Дұрыс айт, дұрыс. Только дұрыс айтады ғой, бәрекелді. Кім еді? Ситора мен Азаға қошемет соғып қояйық. Ситора, Аза. Мә, Россияда служить еттіңіз ба өзіңіз негізі? Кавказ. Кавказда, а, сол жерде, сол жерде орыстармен служить еттіңіз ғой, иә? Сол келіп отыр, аға. Хоп, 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 хоп. Опа, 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 опа. Оп, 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 опа. Аға, сіз қыздармен служить еткенсіз ба? Оны? Күйеуімен служить еткенсіз ғой деймін, походу, иә? Есіміңіз? Маша. Маша. Машаға қошемет қайда, Маша? Мә. Тойға не алып келдің, Маша? Самогон. Ау? Самогон. Арақ алып келдім дейді, аға. Мә, күшті как раз, иә? Күйеуіңіз қаяқта? Келу керек еді, что-то ішіп кеткен сияқты ғой. А, мас болып қалды, ештеңе алмайды. Енді, аға, өткенде үй салып деп, сондай бір ремонт болды деді ма, иә, сондай? Иә, болған. Сол өзбектер салып па еді? Өзбектер. Сол өзбектер келіп отыр, аға. Қошемет қайда? Е! Хоп, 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 хоп. Қошемет соғып қояйықшы, не деген би, а? Мә, қош келдіңіздер, ака. Ака, есіміңіз? Танысып алайық, есіміңіз? Бахадыр ака. Бахадыр акаға қошемет қайда? Кіммен келдіңіз, ака? Бір бақылашқы насыбайын алып келдім. А, насыбаймен келдіңіз ба? Ка, бізде болмайды ғой, ака, бізде болмайды қазір. Ана! Есіміңіз? Хабиб Нұрмағамбет. Аға, не алып келдік? 1 метр шашлық. Шашлык? Кавказский қымыз. Ондай жоқ қой. Вино деп айтты, просто айтуға болмайды. Қымыз. Кавказский пицца дей салмадың ба, братан? Еш болмайды. Қошемет қайда? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатух. Қош келдіңіз. Қош келдік. Есіміңіз? Абдул Ғазиз ибн Салих вал Фатах. Тойға не алып келдіңіз? Тойға бір-бір Лексус, бәріне бір-бір тоқалдан алып келдім. Бір-бір Лексус? Бір-бір тоқалдан. Бір-бір тоқал дейді, аға. Қош келдіңіз. Қай жақтан келдің? Алматыдан. Не алып келдің? Үйір-үйір жылқы, атар-атар қой, табын-табын сиыр. Қошемет қайда? Бұдан артық. Охо, мен құда болдым. Охо, ағайын, мен де құда болдым. Охо, ағайын, мен де құда болдым. Болды ғой. Құданың қасына барып, әңгіме айтып, темекі шегіп жүрмеңіздер, болды уже бір. Мың жылға кеттіңіздер. Қанша рет сүйесіз, сонша немере. Қанша қалайсыздар немере, сонша рет сүйсейік. 1, 2, 3. Сүйіп алам бетің. 1 бала, 2 бала, 3 бала, 4 бала, 5 бала, 6 бала, 7 бала, 8 бала, 9 бала, 10 бала. Болды. Елдардың түрі бұзылып кетті уже, мама. Екеуі вообще ұрыспасын ба? Жоқ. Мүлдем ұрыспасын ба? Ұрыспасын. Ұрыспасын десеңіздер, тыныш жүріңіздер. Құда құда дегізген, құйрық бауыр жегізген, айналайын құдадан, Құдасы бар дегізген, ағайын. 9 ай 9 күннен кейін дүниеге ұл кезін, қыз кезін, егіз кезін. Осындай той жылына әулеттеріңізде 3 рет болсын. Бесік той 5 рет, сүндет той 8 рет, тұсаукесер той 9 рет. Осы әулеттің келіндері жыл сайын декрет болсын. Жүректегі сезімді айта алмасақ несіне, бұл махаббат бізге берген сынағы, керегі тек разылығы жұмағым, жұмағым, жұмағым. Күлімдеген жеңген, елге сәлем берген, жарасып тұр өзіңдей көйлегін киген. Бауыр деген бір әлем, ауыл бөлек, бауырларсыз жүгінде ауыр демек. Алуа, алуа,